Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде Жетісу адалдық алаңы хабары. Судьямыздың бүгінгі қонағы Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары Асқар Бегманов мырза. Асқар мырза, судьямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мынау енді хабардың өзі айтып тұр, Жетісу адалдық алаңы. Бұл енді жобаның жалпы осы жобаны жасаушылар мына адалдық пен парасаттылықты насихаттай отырып жемқорлықты жеңуге, оның алдын алуға болады дейді. Сіз осы оймен келісесіз бе? Келісеміз. Енді бірінші жемқорлықты жою мен ойымша бірінші тәрбиеден басталады, үйдегі тәрбиеден басталады. Және халыққа үгіт насихатты беріп отыру сол арқылы және де мынау қызметке келетін азаматтарда бірыңғай дұрыстап іріктеу, оның бәрі мынау біздің агенттік арқылы үлкен сол жерде тіркеу жасалынады. Алдында қызмет жасап кеткен азаматтардың бүгінге дейінгі мысалға қызметтен жоғарылауы бар, я болмаса жаңадан мемлекеттік қызметке келуі бар. Соның бәрін іріктеу арқылы, сапалы іріктеу арқылы мен ойымша бұл үлкен дертті тұрақты түрде жоюға болады. Рахмет. Енді мына Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жаңа өзіңіз айтқан осы Алматы облысы бойынша департаментінің де мәлімет келтірген екен. 2020 жылдың 9 айында Талдықорған қаласы бойынша 15 сыбайлас жемқорлық қылмыс тіркелген. 11 лауазымды тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылған. 6 қылмыстық іс сотқа жолдамамен аяқталды дейді. 3 лауазымды тұлға сотталды. Бұл әрине көңіл қуантарлық көрсеткіш емес, өзіңіз білесіз. Сондықтан осы орайда мұндай заң бұзушылықтарды алдағы уақытта болдырмау үшін не істеу керек? Жалпы сіздердің тараптарыңыздан қандай жұмыстар атқарылып жатыр жемқорлыққа қарсы? Бізде енді жемқорлыққа қарсы 2006 жылдан бері бекітілген жоба бар. Оны жыл сайын біз жоспарымызды бекітіп, сол жоспар бойынша жұмыс жасалынады. Қазір енді Талдықорған қалалық ішкі атқарушы органда бізде 151 мемлекеттік қызметкер болса, соның бүгінгі таңда екеуі теріс қылықпен жұмыстан кетіп отыр. Біз енді өзіміз аппарат тарапынан ай сайынғы, апта сайынғы әр бөлімдерде қылмыс жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмысты алдын алу үшін лекцияларда жүргізіп отырамыз. Әр отделдерде өздері мемлекеттік қызметкерлермен және де бұрыннан істеп келе жатқан азаматтар жаңадан келген мемлекеттік қызметкерлерге өзінің ағалық жаңағы наставничество дейді ғой, сол жөнінде жүргізіп отырады. Және де біз коллективімізде өзіміздің аппаратта бұрыннан қалыптасып келе жатқан 30-лық дейді ғой, 30 жас, 30 пайызы пенсияға жақындаған қызметкерлер, 30 пайызы орта жастағылар және 30 пайызы жас мамандар. Соны сақтауға тырысамыз, өйткені бір-біріне жаңағы өмірлік, тәжірибелік, өзінің жинаған білімін, тәжірибесін өткізіп отыруға тырысады. Мынау халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы әлі президентіміз айтты ғой. Осыған байланысты қазір облысымызда сервистік әкімдіктер ашылып жатыр. Енді осы Талдықорған жайлы айтсаңыз, Талдықорғанда қандай деңгейде жұмыс істеп жатыр мына Open Талдықорған фронт офис жайлы? Open Талдықорған бізде жыл басынан бері ашылғалы бүгінгі күнге дейін біз 9500 мемлекеттік қызмет жасаған екенбіз. Ол жаңағы офистік қызмет беру орталығын қамту үшін жылдың басында 10 миллиондай теңге бөлінген. Сервисін жаңағы жасау үшін 8 компьютер бар. Сонан кейін жұмыспен қамту орталығы арқылы 8 маманды даярлап, сол 8 маманды жұмысқа алдық. Сол 8 маман қазіргі күнде 105-тен астам мемлекеттік қызмет көрсетуді жасап отыр.
Және де ол жерде бізде теледидарда және стенд, екі стендіміз бар. Біреуі теледидардан көрсетіп отырамыз. Ұялы телефон арқылы интернет 400-ден астам интернет арқылы қызмет көрсету жұмыстарын жасауға болады. Және де келген халықтың күнделікті мұқтажын жаңағы есіктерді араламай, мекемелерді араламай сол жерде оңай тілмен жеткілікті жаңа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырады. Енді бұл жаңағы халыққа не береді? Бірінші жаңағындай бірден келіп өзінің өтініш ұсынысын білдіре алады. Білмеген азаматтың жаңағы қай қалай жұмысты тез арада шешілуге болатынын, қандай қызметтерді қалай жасауға болатынын және де бізде 45 мекемеден сол жерде кезекте өздері жаңағы ұсыныс беріп, жаңағы қызмет жасау орталығына келіп, мамандар өздері сол жерде өздерінің жаңағы анықтамасын беріп отырады және жұмыс көрсетеді. Бір жағы енді жаңағы қағаз басылықтан да арыламыз, мүмкін ортада бір кейбір жерлерде бір делдалдар болса, осы жерде бұның бәрі жойылады ғой енді. Бірден келіп, ешқандай жемқорлық фактілері болмауы мүмкін, иә? Ол жерде енді бірінші кезекте, иә, сіздің айтып отқаныңыз дұрыс, делдалсыз болады. Жаңағы мен айтып кеткендей 45 мекеме сол жерде міндетті түрде өздерінің халыққа қызмет беру жұмыстарын сол жерде делдалсыз түсініктеме жұмыстарын жүргізеді. Дұрыс бақыт береді азаматтарға. Енді бұл енді Open Талдықорған деп бір өзінің аты айтып тұр ғой, жалпы мынау адалдық алаңы жобасында жаңағы негізгі бағыттардың бірі сол ашықтық. Яғни мемлекеттік қызметкер халыққа деген ашық болуы керек. Сіз жаңа өзіңіз айттыңыз, біз мемлекеттік қызметкерлерді таңдап жұмысқа алу жайлы сөз қозғап қойдыңыз, жаңа хабардың басында. Жалпы сіздер қандай критерийлеріне қарап мемлекеттік қызметкерлерді жұмысқа аласыздар? Мүмкін біздің көрермендеріміз де тыңдап отыр ғой, енді оларға да қызық болар. Енді бірінші критерий ол мынау қызметтік істер агенттігінің әр маманға белгілі жергілікті атқарушы орган болсын, қай орган болсын, өздерінің керекті маманға керекті білімін, жаңағы тәжірибесін бекітеді қызмет агенттігінде, мемлекеттік қызмет агенттігінде. Бірінші соған қарайды. Егер талаптардың бәрі сәйкес келетін болса, сөне кейін ол азамат, мемлекеттік қызметке кіретін азамат заң талабы бар тағы да. Өзінің деңгейіне байланысты тест тапсырады. Тестті тапсырғаннан кейін жаңағы әр мекеме өзінің бос лауазымдарын жариялау арқылы соған келеді. Сонан кейін біз мемлекеттік қызмет істері агенттігімен сол азаматтың деңгейі сәйкес келетін, алған білімі, тәжірибесі сәйкес келетін сол кісілермен бекіткеннен кейін ол кісіні сұхбатқа шақырамыз. Сұхбат енді жұмысқа алушы орган біріншіден сол кісінің тәжірибесіне мынау керекті лауазымға сай келетін және өзінің енді басқа да критерийлері бар. Ал енді сіздің ойыңызша жалпы қарапайым тілмен айтқанда әрбір мемлекеттік қызметкердің бойында қандай қасиеттер болу керек? Мәселен, ол түсініктен де елінің патриоты болу керек шығар, иә? Мүмкін ол жаңағы жұмысына жауапкершілікті болу керек шығар. Тағы сіз не қосар едіңіз? Ең керектісін айтып қойдыңыз ғой. Біріншіден мемлекеттік қызметті мен ойымша дұрыс түсіну керек ол. Мемлекеттік қызмет деген ол халықтың алдында бірінші және де сол мекеменің алдында жауапкершілікті түсіну керек. Істеп жатқан жұмысының маңыздылығын түсіну керек. Одан кейін барып мемлекет қызметке баруға болады. Мемлекет қызметке кіргеннен кейін тәжірибе жинау ол күнделікті жаңағы мен айтып кеткендей өзінен жоғарғы лауазымда тұрған азаматтардың берген тапсырмалары бар, күнделікті атқаратын жұмысы бар, сонымен тәжірибе жинайды. Ең бірінші жаңағы білімділігі, сонан кейін жауапкершілікті дұрыс түсіну мемлекеттік қызметке келгеннен кейін. Түсінікті. Жаңа енді ашықтық жайлы айтып жатырмыз ғой.
Аскар Бегманов мырза канчалыкты ашык, канчалыкты жаңагы халык менен жий-жий байланышта? Немесе сизге мына кала акимине калай өзүбүздүн өтүнүчүбүздү билдире алабыз? Талдыорган каласына мен келгениме, тагайындалганыма 2 ай болду. Алдында мемлекет кызметте 20 жылга жок өтүлүм бар. Солтүстүк Казакстан орталык аппаратта Алматы қаласында жұмыс істегенбіз. Енді келетін азамат, ұсыныс жасайтын азамат, я болмаса өтініш жасайтын азамат біріншіден өзінің мұқтажымен келеді. Ол мұқтажды тыңдау біздің міндетіміз. Оны уақытында орындау ол да біздің міндетке жатады. Бірақ қолдан келетіні бар, қолдан келмейтіні бар. Бізде мысалға 65 миллиард бюджетіміз болса қаланың. Оның жалпы 60% біз мемлекеттен сұраймыз. Оның 40% өзімізден шығатын болса, қаланың өзінде 180 мыңдай халық тұратын болса, жылда 4-4,5 мың халық қосылады. Осы соңғы жылдары 4-4,5 мың халық қосылды. Сондай қарқынмен өсіп келе жатыр. Қарқынмен сондай өсіп келе жатыр. Енді оны жік-жікке бөлетін болсақ, содан бастап күнделікті мынау адамның, азаматтың әл-ауқаты, күнделікті ұсыныс ол көбейе береді. Көбейген сайын біз өзіміздің шамамызға қарай, бюджеттің шамасына қарай мәселелерді шешуге тырысамыз. Ал егер ол бітпеген жағдайда, өзіңіз білесіз, жоспарлау, қаржылық жоспарлау ол бір жылға жатады. Ендігі жылды қаржылық жоспарлау биылғы жылдың жиналған ұсыныстарынан жасалынады. Ол міндетті түрде қоғаммен ақылдасады. Қазір өзіңіз білесіз, интернетке шығарамыз. Мәслихаттың шешімдерін интернетке шығарып талқылау болады. Сол сияқты талқылау арқылы сүнекін өзіңіз білесіз, жыл сайын әкім халқының алдында есеп береді. Сол жерден күрделі мәселелерді есепке алып, оны жылдан жылға жоспарлап отырамыз. Мысалға, былтырға есеп кезінде қала әкімі 8 сұрақты есепке алатын болса, ол жылдың аяғына дейін ол шешілу керек. Жылдың басындағы алған, халықтан алған өтініштерді жыл бойына жоспарлау керек. Оны жоспарды өзіңіз білесіз, ол жылдың аяғына дейін созылады. Жылдың аяғында бітіруге тырысамыз. Облыстық әкімнің халық алдында есеп беру кезінде де бір 5 сұрақты біздің қалаға жүктеді. Оны да біз осы жылдың аяғына дейін бітіруге тырысамыз. Жалпы солай біз жылдық халықтың өтінімін жоспарлап отырамыз. Егер де қаражатымыз жетпей бара жатқан жағдайда, сұраған қаражатымыз, өзіміздің қаражатымыз жетпей бара жатқан жағдайда, біз халыққа түсіндіріп, оны келесі жылға қалдыруға тырысамыз. Ондай, қазір ондай есепке алған сұрақтар қалмайтын шығар деп ойлаймын, биыл бітетін шығар. Оның бәрі жоспарланып қойылған. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, мына әлеуметтік желіге ғаламторға шығарып талқылап жатамыз деп. Жалпы өзіңіз әлеуметтік желіде барсыз ба, жеке парақшаңыз бар ма? Мысалы, сол әкімдікке келіп алдына жазылмай-ақ сізге әлеуметтік желі арқылы сұрақтарын жіберуге бола ма тұрғындар? Мен де қазір әлеуметтік желіде бармын, Инстаграмда бармын, және де бізде 10-10 астам әлеуметтік желілер бар қалада. Өзіміздің әкімшілік тарапынан ұйымдастырған және де осы қалада халықпен тығыз қызметте жүрген блогерлар бар. Олардың да көмегі бізге өте көп тиеді. Біз олармен күнделікті хабарда боламыз. Сөйткен өзіміздің жаңағы меңгеретін, қадағалайтын бөлімдердің өздерінің инстаграмдары бар. Олардан да ұсыныс түсіп жатады. Жалпы 10-нан астам әлеуметтік желіде бармын. Қаламыз қазір қандай бағытта дамып келе жатыр, қандай салаға қандай қаржы бөлініп жатыр, және алда бізді қандай жоспарлар, жаңалықтар күтіп тұр?
Енді жеке-жеке айтатын болсақ, жоспар өте көп. Бірақ енді қаланы өздеріңіз байқағандай, мен бұл қалаға енді келіп тұрған байқағаным, қала жылдан жылға көлем өсіп жатыр. Мына соңғы жалпы генпланда бекітілгелі бері 17 жылда бекітілген соңғы генплан. Содан бері жылына бір микрорайон қосылып жатыр десек болады. Мысалға, биылға біз 300-ден астам, 320 жер үй беріледі кезекте тұрғандарға. 270-дей квартира беріледі, пәтер беріледі. Оның өзі, мысалға, алдыңғы жылдары бұндай тенденция болмаған. 10 жылдан бері айтатын болсақ, 10 жылдан бері кезекте тұрған азаматтарға 2000-дай пәтер берілген екен. Қазір бір жылдың өзінде 500-ден астам пәтер берейін деп жатырмыз. Оның өзі қазір кезекте мысалға 17 мың адам тұрған болса, 500-ді бүгін қысқаратты. Бірақ енді іріктеу жұмыстарын қазір бастадық, 2 айдың төңірегінде бітіреміз. Іріктеу жұмыстарын не үшін жасаймыз? Мына кезекте тұрған 2000 жылдан бері тұрған азаматтардың біразы әртүрлі себептермен тізімнен шығып қалды. Сол іріктеу жұмыстары жүріп жатыр. Жақын арада ол бітеді. Біреу көшіп кетеді, біреу қайтыс болады, біреу шыдай алмай үй алып қояды. Сондай әртүрлі себептермен тізім қысқарады деген ойдамыз. Қазір сол тексеру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Және де жол мәселесінде мысалға біз биыл 5,5 миллиардтай теңге жұмсадық. 99 жол күрделі жөндеу, орта жөндеу, сонда жұмыстар жасалынды. Қаланың аумағында 690-дай жол болатын болса, соның бір 99-ы биыл әртүрлі жұмыстар жасалынды. Мына енді түсілім бойынша қазіргі мынау карантин жағдайына қарасты біздің экономикамыздың сәл құлдырауына байланысты базарлар, магазиндер жабылып, біздің қор биылға 2 миллиард, жаңылыспасам, 2 миллиард теңгеге біздің бюджет азайды. Бірақ енді оған қарамастан, бізде ауыл шаруашылық қарқынды дамып жатыр. Инвестиция бізде 125%-ға өсті биыл қалада. Және де мынау айта кетерлік, мынау жұмыстар мысалға Қызылтас Шайқорған саяжайларында қазір су жүру жоспар аяқталайын деп жатыр. Тұрғындар көп уақыт күтіп еді. Иә, көп уақыт күтті. Оны есепке алып, ана халықпен кездесу, есеп беру кезінде биылдық есепке алып, осы ақша бөлінген. Сүні кейін мына Антымақ ауылында коттеджный коттедж қалашығы дейді. Ол жерде енді келешекте 600 үйден астам қалашық болады, үлкен қалашық. Биыл өзіңізге айтып кеттім, 320-дай тапсырылады. Соны енді биылдан бастап 1200 орындық мектеп салынғалы жатыр. Оның енді мерзімі 22 жыл болса, бірақ облыс тарапынан, қала тарапынан ендігі жылға оқу жылына бітіру деп жоспарланып отыр. Енді уақытында бітсе, ол өте тамаша болар еді. Ол қалашықта келешекте қазір спорт кешені салынып жатыр, биыл бітеді 1-2 айда. Ендігі жылы арғы жылдары тағы да жоспарланып отыр балабақша салу ол жерде. Қазір сол қалашықтағы күнделікті көтеріліп жатқан мәселелерді уақытында шешіп отыру үшін қызмет жасау орталығын ашып жатырмыз. Ол орталық жалғыз жағы азаматтардың сөз жерде тұрғындардың мүддесін орындау емес, жалпы сөз жердегі тәртіпке қарау, тазалыққа қарау, ішкі істер органдарынан бір учаскелік пунктін ашайын деп жатырмыз. Яғни бір үйді соған бөліп жатыр. Халыққа қызмет көрсету орталығы мен қасында жаңа тәртіпке қарайтын учаскелік пункт болады. Халыққа қызмет көрсету орталығы олар өздерінің жоспарларын көрсетті. Мен ойлаймын, сол жерде тұрғындарға да презентация жасайды. Олар видеонаблюдение дейді, жаңағы бейнебақылау. Сонан кейін
жаңағы ашып жабу шлагбаумдарын қою, жалпы ол жерде тәртіп болу үшін, сол жердегі материалдық құндылықтарда қанша қымбат заттарды қойылған екен, біреу қарау керек қой. Сол үшін сол қызмет көрсету орталығын ашып жатырмыз сол жерде. Жақсы жаңалық енді. Жалпы қала сол бағытта өсіп бара жатыр ғой қазір. Енді жалпы жаңа үйлер сол бағытта өйткені қазір өзіңіз енді ақпарат ретінде айтып кетейін. 17 мыңдай пәтерге кезек болса, 28 мыңдай жерге кезекте тұр қазіргі кезде. Бірақ енді инфрақұрылым мынау жастар 1, жастар 2, жастар 3 сол жаққа қарай дамып жатыр. Жастар 3-те қазір 500-ден астам жер учаскесін дайындап жатыр. Осы жылдың аяғында, я болмаса ендігі жылдың басында берілу басталады кезекте тұрған азаматтарға. Тағы да көп қабатты үйлерді үйлердің мына қазіргі бізде кезекте көп қабатты үйлер қаланың жалпы 700-ден астам көп қабатты үй болса, 750-дей соның 150-і қазір кезекте тұр. Ауласын абаттандыру жөнінде. Енді ол абаттандыру 2006-дан бері тоқтамай келе жатса, 2006 жылға қойылған жаңағы балаларға арналған, азаматтарға демалуға арналған жаңағы құрылғылар ескірген. Оны біз жылда жаңартып отырамыз. Былтыр 10-ын өткізген болса, биыл өтпелі 38-і бар, және өзіміздің 27 жоспарланған, биылға жоспарланған абаттандыру жұмыстары құрылғыларымен бірге, шамымен бірге бәрін жасап жатырмыз. Орта есеппен біреуіне бір 20-25 миллион теңге кетеді. Сон биыл 27 мен 38-ді бітіретін болсақ, ендігі жылға жоспарлағанымыз 42, 38 ендігі жылға, және де 42 ауланың құжаттарын дайындап жатырмыз. Ол енді ендігі жылға жариялаймыз. Егер ақша бөлініп, жаңағы жұмыс жасап құжаттарын ретте басақ, онда келесі жылға жалғаса береді. Қазіргі күнде 151 аула осында кезекте тұр. Ол ауланы кезекке тұруға жаңағы КСК дейді, КСК ұсыныс бере алады. Я болмаса ортақ, КСК жоқ болса сол ауланың тұрғындарының ортақ жаңағы өтініші болса, оны да тіркейміз. Асқар мырза, енді біздің хабарымыздың уақыты шектеулі екенін білесіз. Жалпы қаламыздың көркейіп өсіп келе жатқанын өзіміз де көріп жатырмыз. Сіз келтіріп жатқан жаңа цифрларды естіп, тағы да қуанып отырмыз. Мына өзіңіз айтып отырған жоспарлар бойынша барлық жоспарларыңыз жүзеге ассын деп тілейміз. Бүгін хабарымызға келіп, ашық осындай сұхбат құрып, ақпаратпен бөлісіп жатқаныңызға көп-көп рахмет. Рахмет. Қадірлі көрермен, бүгін бізде қонақта Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары Асқар Бегманов мырза болды. Талдықорған қаласы өсіп өркендей берсін. Адалдық пен парасаттылық әрбір мемлекеттік қызметкердің бойында болсын деген тілекте бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Амандық саулықта жүздескенше.